Мамаға пранк жасаймыз. Қалаған заттарымызды аламыз. Ана Арнас ауырып қалды дейміз да, маман шақырамыз. Болады. Арнас, қазір жат, қазір мен маман шақырып келемін. Арнас, тыныр отыр, мен қазір маман шақырып келемін. Мама, мама, Арука ауырып қалды. Ауырып қалған не? Жап жақсы жүрген еді жаңа ғана. Ауырып қалды ғой, жаңағы бір ачу, ачу деп. Ачу, ачу деп. Ау? Ауырып қалды ма не? Жүр, не болып қалды? Не болды, Арука? Басым ауырып жатыр. Басың ауырып жатыр? Иә. Ой, жаным ай сен. Ау? Ауырып қалды ма? Қай жерің ауырып жатыр? Кәне? Сен мына жерің, көзің көгеріп қалған сияқты ма, Арука? Иә. Не болды оған? Кеше плитқа не қылып алдым ғой, ұрмаған едім, ауырып жатыр. Ой, жаным ай сен. Кәне? Что-то денеңде сәл ыстығы бар сияқты, иә? Жаным ау үшін. Жаным, Арука, не болып қалды? Жап жақсы жүрген едің ғой жаңа ғана. А? Ауырып алдым. Ауырып қалдың ба? Ой, жаным ай сен. Жата бер енді, оранып, жата тұр, мақұл ма? Ой, жаным ай сен. Е, айтпақшы, Еркеназ, адам ауырып жатқан кезде көңіл көтеретін бірдеңе істеу керек. Не істесек болады? Арнасын өзінің заттарын не алатынын сұрайып кеттік. Сұраймыз ба? Иә. Сөйтіп көңілін көтереміз. Арука, қызым, бірдеңе жегің келіп жатыр ма сенің? Не жегің келіп жатыр? Кукуруз. Кукуруз жегің келіп жатыр. Еркеназ, бар, сен онда тез тез киім киігін да, сөйтіп магазинге барып Арукаға кукуруз әкел, жарай ма? Иә. Дәл оны әкелемін одан. Бопты, ана ішінде ойыншық шығатын бар ғой, қыздарскийін алып кел, там балдарскийді әкеліп, одан бетер настроениесіз кетіп жүрмесін, иә, жаным ау. Роза ма? Розовыйын алып кел, иә. Иә, аха. Болды, давай, киім киіп кел. Ей, киім кимейсің ба? Дала суық қой. Бар, киімді киіп ал. Ау, иә, қазір магазинге барып келеді, жарай ма? Тамағың ауырып тұрған жоқ па жұтып жатқан кезде? Келдің ба? А, әкел, кел, жаным. Қазір Арукаға кукуруз береміз, иә. Кукуруз алып келдің ма? Молодец. Ана Аруканың әпшесі. Ал, ашып бердің да, ашып беріңдер, жарай ма? Екеуің жей беріңдер. Еркеназ, мен тамақ істей берейін, иә, уже тамақ істейтін уақыт болып қалды. Асылай, ау. Иә, бұл да бірдеңені айтады. Жатып жей ғой, жарай ма? Ой, жаным менің, настроениесі көтеріп, настроениесін көтеріп, жақсы сөйлесіп отырыңдар, жарайды ғой, иә, Еркеназ? Болды, давайте, мен кеттім. Пока. Ух, мама кетті. Зор болды ғой, иә, Назия? Сөйтіп ашуға болады ғой, қара. Я. Ей, ол менікі ғой. Мен ауырып жатырмын ғой. Ол не? Ол мен ала салайыншы, берші. Берші, мен ала салайын. Менікі ғой ол. Менікі ғой. Не? Қазір мамаға айтамын, ол өтірік ауырып жатқанын деп. Ну. Ну. Ой, күшті екен. Күшті, иә. Наш мен болды, шаршап кеттім. Мама бар ғой, содан сок алдырайық та. Давай, кеттік, жат кел. Мама, Арука сізді шақырып жатыр. Не деп жатыр ол? Білмеймін, сол сізді шақырып жатыр. Кукуруздарын жедіңдер ма? Жеп қойдық. Ойбай, айта салмапты ғой. Жүр, көрейікші, не деп жатыр екен. Кеттік, көрейік. Арука, не болды, қызым? Не болды, қызым? Шөлдеп кеттім. Шөлдеп кеттім. Су әкеліп берейін ба? Жоқ, сок. Сок? Ойбу, тамақ істеп жатқан едім мен ше. Е, давай былай істейікші. Еркеназ, Тағы да магазинге ма? барғың келіп тұрған сияқты ғой магазинге сен ше. Иә? Бопты. Бар, тез барып барғында су алып келші. Қандай су алып келесің өзі? Қандай сок ішесің? Андай не не күн андай не сок ішемін. Қандай сок ішесің? Өзім жақсы көретін согым. Е, бұл ана. Мен білемін ғой оның согын жақсы. Қандай? Е, ана груша ма, сондай жақсы көретін еді ғой? Груша, груша, иә, бізде? Иә. Груша ма? Иә. Жаным ау, сен. Сен жата бер, мақұл ма? Ыстығың не қылды? Басылайын дедің ма? Тамағың ауырып жатқан жоқ па, қызым? Ауырып жатыр. Тамағың ауырып жатыр ма? Тамағын көремін онда, мақұл ма? Үстіңе киіп шықтың ба? Бопты. Қазір келіп қалады онда, көрсетші. Что-то сен тамағың ісіп тұр ма? Кән, көрейінші, ашшы, кән, тамағыңды, кән. О, жаным ау, сен. Тамағың сәл қызарып та қалған сияқты ғой. Әкелдім. Алып келдің ба? О, жаным. Жүгіріп әкелдім. Е, жылытып ішіңдер, жарай ма? Неші? Бокал әкелгін. Осындай ішесің ба? Осындай ішкің келіп жатыр ма? Мұздай. Мұздай ма? Я, мұздай екен. Еркеназ, бокал әкеліңдер да жылытып ішіңдер, жарай ма? Бар, бокал алып кел. О, молодец. Әпшесі сіңлісіне. Мына жері мұздай болып жатыр ма? Ой, жаным. Әпшесі жақсы қарайды екен, иә, сіңлісіне, иә? Мазаң болмай жатыр ма? Жарайды, жата ғой енді. Қазір су ішесіңдер. Мама кетті, енді соңымызды ішіп алайық. Тұр, тұрайық. Ашамаймын. Енді ашамай, қолым тайғана қалып жатыр. Аштым. Болды. Іш. Әкел. Ой, мынау мұздай екен ғой. Ой, бір ретке болады, іше бер. Шөлдеп кеттім ғой. Машинде дәм көр. Ұстап тұрайын. Достар, арнасы ойын ойнап жатыр. Іші пісіп кетті, өзі күшті ойын. Енді мама не істеп екен, көріп көрейікші. Саған аға, мама бар құда, аузыңа тамақ жей. Мама. Не істеп жатсыңдар, қыздар? Ойын ойнап жатырық. Ойын ойнап жатыр. Мама, не істейін деп жатсыз? Қазір көрсетемін, қоя тұрыңдар қазір. Қазір, қазір Арука жазылып кетеді, иә, осыдан кейін, иә? Ау, жоқ. Мама, бұл пранк. Пранк? Менікі пранк емес. Пранк. Менікі шын. Пранк, пранк, пранк. Пранк емес бұл, қызым. Пранк, пранк. Пранк. Не ол пранк? Сонда сен өтірік ауырып жатсың ба маған? Иә. А мен саған шынымен тамағың басып келіп жатыр. Тамағың қызарып тұр ғой. Кел, бері кел. Келсей. Ей, кел, тамағың бір рет басам, зато ауырмайсың. Ей, шын айтамын, бері кел, тамағыңды басамыз, кел. Мына чуть болып қалған ба? Бері кел, кел. Көрейік, тамағың бір рет қызарып тұр екен ғой. Кел. Бері кел, бері кел, бері кел. Сен тамағың басайын ба? Асылай, сен тамағың басайын ба? Келсей, тамақтарыңды басамыз. Сонымен мені алдайын дедіңдер ғой сен екеуің, иә? Иә. Өтірік сок, кукуруз алдырып магазиннен. Еркеназ, білесің ба, неше рет магазинге барып келді? Екі рет. А? Екі рет барып келдім. Екі рет барып келдің. Мен, білесіңдер ме, сендер пранктан біліп қойғанмын. Жаңа тамақ істеп жатқан кезде келіп, есіктен бүйтіп бір бірдеңе айтайын деп қарап қалсам, екеуің жүдә суды мұздай ішіп отырсыңдар. А, мамаларыңды алдайын дедіңдер ғой, иә? Иә. Көресіңдер тура, қыздар, олай істемеңдер, жарай ма? Ішкілерің келсе, айта берсеңдер шындарыңды. Бопты, жарайды, олай болса, пранк болса, пранк болсын. Давайте, бір жолға кешірдім. Пока. Мокрый.